цифрландыру қызметтің барлық салаларына, соның ішінде қоғамдық көлік саласына да қатысты. Таразда қоғамдық көліктерге электронды билет жүйесі іске қосылды. Автобустар бірнеше жылдан бері цифрлы төлем жүйесін пайдалануға көшті. Негізгі және жалғыз төлем құралы тұлпар карт көлік картасы болды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қолма-қол ақша арқылы төлем жасау ескінің еншісінде қалды. Қазір барлық сала толығымен цифрландыруға көшіп жатыр. Сонымен жол ақысын төлеудің бірнеше әдісі бар. Төлем QR немесе автобустың сандық коды, тұлпар карт көлік картасы, SMS хабарлама және мобильді қосымша арқылы жүзеге асырылады. Тараздықтардың 98% осы әдістермен төлем жасайды. Сондай-ақ ағымдағы жылдың 17 ақпанынан бастап Каспи QR төлемінің жаңа түрі енгізілді. Айта кету керек, карталарды қабылдауға арналған валидаторлар автобустағы әр есік жанына орнатылған, ал электронды төлем жасау небәрі бір секундтан аз уақыт алады. Қоғамдық көлік қолданушылары үшін бұл өте тиімді әрі қолайлы. Біз тұрғындар үшін ақылды аялдамаларды орнаттық. Яғни, аялдамада электрондық кестелер орналасқан. Ол арқылы тұрғындар маршруттың болжамды келу уақытын көре алады. Бұл сіздің уақытыңызды дұрыс жоспарлауға мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда тұлпар карт маңызды жоба болып саналады. Өйткені ол екі жүйені біріктіріп отыр. Біріншісі электронды төлем болса, екіншісі тұлпар карт мобильді қосымшасы арқылы диспетчерлеу. Тұрғындар мобильді қосымша арқылы маршруттың бағытын көру мүмкіндігіне ие. Цифрландырудың осындай жылдам қарқынмен дамуын байқай отырып, қоғамдық көліктерге келесі ыңғайлы төлемнің түрі контактсіз төлемдерге арналған кіріктірілген чиптері бар. Денеге тағылатын гаджеттер болады деп болжауға әбден болады. QR төлем әдісі өмірімізге жылдам енген соң сағаттармен, чиптермен төлеудің де ауылы алыс емес, сыңайлы. Наргиза Төреқұлова, Нұрқадыр Үрімхан, Мұхтар Алишев, 77 News.